Өңірде санитарлық-эпидемиологиялық ережені бұзатындар әлі де көп. Тұрғындар қоғамдық орындарда бетперде тақпайды, әлеуметтік ара қашықтық сақтамай. Дүкенмен базар бизнес нысандары антисептикті қолдануды ұмыт қалдырған. Жұмыс істеуге рұқсат алмағандар кәсібін жалғастырып жатыр. Дәмхана мен мейрамханалар жұмысын белгіленген уақытта тоқтатпайды. Отбасылық шараларда азаймай отыр. Осындай құқық бұзушылықты анықтаған мониторингтік топтың мәліметі бойынша құзырлы орган 480-ге жуық хаттама толтырып, 53 миллион теңгеден астам айыппұл салды. Топ жұмысы одан әрі жалғасады. Облыс тұрғындарынан сұрайтыны барлық осы қаулардың орындалуын сақтау. Бұл коронавирус ауруларының профилактикасы ретінде барлық шараларды сақтауымыз керек. Яғни бетперде кию режимін сақтап, әлеуметтік дистанцияларды, антисептиктерді қолданып, жиі қолды жуу, осындай той садақаларды, жаңағы басқа да шараларды, мерекелік шараларды тоқтата тұруды сұраймыз. Және де кәсіпкерлерден сұрайтынымыз барлық осы қаулардың орындалуы, және барлық санитарлық эпидемиологиялық талаптарды күшейтіп, солардың орындалуын талап етулеріңіз. Негізінен